Ерсинай Рашитова таң қылаң берісімен білек сыбана іске кірісет. Техникасын бір тексеріп алып, керек жарағын түгендей сала, тракторын оталдырып, шөп шабуды бастайды. Мен негізі басында қорқтым, бірақ мен вообще жанандай ойлаған жоқпын, трактор жүргіземін деп. Жолдасымның қиналып жүргенін көрдім. Енді біз енді көбінесе ауылдамыз ғой, енді жазы болсын, қысы болсын ауылдамыз, жұмыскер жоқ. Сосын алдым да, үйретші деп айттым, содан бір екі рет көрсетті, сразу үйреніп кеттім. Кейіпкеріміздің өмірлік жолдасы Жұбаныш Жүніспеков. Басында жұбайының осындай ауыр техниканы игеріп кететініне күмәнмен қараған көрінеді. Алайда уақыт өте келе келіншегі шаруадағы сенімді көмекшісіне айналған. Шөп шабады, мал жайғайды, жана қысқы уақыттарда өзі жаңағыдай еңбек демалыстарын алған кезде өзімен бірге жаңағыдай тракторға отырып шөбін тасып береді жылқыға. Өте жақсы, өзіме қолқанады. Әйел адам үлгеремін десе де бәрін үлгеруге болады екен. Ең бастысы ниет. Жұмыс істеген сайын көбірек жұмыс істегім келеді, үйрене бергім келеді. Керісінше жан жағыма көмегім тисе екен деймін. Ештеңеден қашпаймын, отбасыма жаңағыдай әрқашанда қол ұшын бергім келеді. Ерсинай Рашитова техниканы тізгіндеп қана қоймай, оны жөндеудің де қыр-сырын жақсы біледі. Тіпті тырнаушпен жұмыс істеудің әдісін меңгеріп алыпты. Жазда орта есеппен 100 тоннадан аса шөп шауып, мал азығын дайындайды екен. Еңбегі ерге бергісіз Ерсинай ірі қараны өріске айдау үшін күйеуін күтіп отырмайды. Атқа өзі мініп бар шаруаны тындыра береді. Сонымен қатар кейіпкеріміз тек түздің тірлігін тындырып қана қоймай, үй шаруасында ұршық шиіреді. Елден ерте тұрып сиыр сауады, сүтінен қаймақ алып май шайқайды. Көк сүтін де кәдеге жаратып құрт жаяды. Іс қыламыз, құрт жасаймыз, сосын тұз құрт жасаймыз. Әмбебап келіншектің ыстауы мен ұстауы бөлек балғымызына сұраныста көп қазір. Ол ұлттық сусынды көбігін шығарып аппаратпен емес қолымен пісе. Көбідегі қымызды ерте қотарады, әрі биелерді аптап ыстықта құдықтың мұздай суымен суарады екен. Осылай жиі су ішуге келеді жылқылар, сонда сүтті жақсы береді. Ерсинай Ақжанқызы сонымен қатар Жаңарқа аудан әкімінің хатшысы лауазымында абыроймен атқарып жүр. Мемлекеттік қызметте де беделі биік кейіпкеріміз адал еңбек қана абыройға бөлейтінін айтады.